әрмен қарай жалғастырамыз. Жаңарқа ауданы, Жаңарқа құрамасы қарсы алыңыздар. Қымбатты қарағандылар, сіздер қатарыңызда жайлауын ойындарына Қарағанды облыстық 2019 жылдың чемпиондары Жаңарқа құрамасын қарсы! Бәрекелді Ұлытау облысы Жаңарқа ауданынан келдік. Ассалаумағалейкум Қарағанды! Қазбектің баласы ма? Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Асқат, кәнде күшті болып үйленіп, кәндесі қолың бәрі жібіп қапты. Молодец. Так, сен үйленбегесін. Так, мына екі қандемді кім асыраған? Құдай, чуки. Гуля не болып кеткесін вообще. Құдай, Гуля, карати не қылған сені? Гуля, сенің не күштерің қайда? Гуля, где твоя? Гуля не болып кеткесін? Жүк емес қой, жүк мін отыр қой. Жүк не болып кеткесін? Құдай, жүк не болып кеткесін? Мама, не квн ба қараш? Ай, жүкең, қай кезде тұратын кісі? Мына жерге отырып қалсаң, бұл квн ба? Жоқ, квн емес. Бұл квн емес. Квн емес. Бұл жайдарман емес. Бұл деген. Бұл Мартин Тоқмырзатында үлкен әзіркешілердің байқауы. Бұл ойынға бізге қайрат керек, жігер керек, дәулет керек, сосын тағы бір екі бала керек. Жолға түсіп бүгінде жастар шағы ата-ананың орындалды бастарманы осы үмітке лайық семья құрып жар демекші. Алдарыңызда қағынбай түйістірсейші. Алдарыңызда Жаңарқа құрамасы. Қарсы ал көрмейінкі. Тағы да қайырлы кеш достар. Сонымен тамашалаңыздар Шаулиндердің тойы. Ассалаумағалейкум ағайын. Құрметті достар, көз алдымызға елестетейік. Ең бірінші ғасыр, ең бірінші күн. Қалайсың, брат? Не бұл? Қонбашы кешен де болды. Жасыратын жоқ, қазіргі таңда көп адамдар боқтасып жатады. Ал ауылдың боқтасуы мүлде бөлек. Родной, үш пісіп кетті, сіз боқтасып тұрмыз, а? Кет тасып тер. Сонымен жалғастырайық, 17-ші ғасыр хан ордасы өте қорқақ батыр. Ойбай, ойбай, мен ана жаққа бара алмаймын, ана жақта хандардың бәрі ағылына қолдарын бәрі кесіп деп жатыр қанен. Қолдың бәрі кескенмен бара алмаймын қанен. Қорқма, батыр, қорқма. Аттан, бар. Аттан деген мен бара алмаймын. Ойбай, мама, ана жақта қанен, аяқтарын бәрі кескен бара. Мына кезде қалдыр. Қанен, менде мен. Батыр, аттан, мына елдің бар саған қарап отыр. Аттан. Елдің бәрі неге маған қарап отыр? Ойбай, қанен, я не могу, қанен. Мен бара алмаймын, ана жаққа бара алмаймын. Қанен, ана жаққа ужас. Қорқма, есің жи. Аттан. Есің жиде бұрған үшін бана. Кетті. Ей, батыр, жарайсың. Қанен, қара. Ай, қорқма. Өзінің қайнатасымен өте жақсы қарым-қатынастағы келін. Привет, маған. Құрметті достар, барлығымыз Әли мен Ая атты мультфильмді көрген шығармыз. Яғни Әли және Ая атты кішкентай балалар атасына түрлі сұрақтар қою арқылы жауап алатын болған. Ендеше тамашалаңыздар, сол мультфильмде атасы да түк білмесе қалай болады екен? Ата, мынау не? Балам, бұл дубинка бұмен ұрады. Сонымен тамашалаңыздар, 7-ші қабат лифтте қалып қойған жігіт пен қыз. Кешірім сұраймын.
5 жыл бойы молдадан тәлім алған ит. Ай, Ақтөс, Ақтөс. Ассалаумағалейкум. Сонымен тамашалаңыздар, аурухана дәрігер қабылдауында болған оқиға. Қашы мен дәрігермін ғой. Келесі кім кірсін? Ей, не болды? Тілім жұтып қойдың ба? Ей, тілім жұтып қойдың, нормально сөйлепсің ғой. Тұр, иә, орнында. Иә, ауыр ма, шынды ма? Не болды тағы? Осы жол точно жұтып қойдың ба? Құрметті достар, қазір көктем. Көктемде иттер көбінесе жиналып жатады. Ендеше тамашалаңыздар, иттердің стрелкасы. Қайсыңе Ақтөске үріп жуындысын ішіп кеткен? Қайдағы үрген, қайдағы жуынды, шақ төсті. Ақтөс, ка. Ассалаумағалейкум. Ауыл кеші көңілді. Ауылда осындай жағдай жиі болып тұрады. Жақсы. Құрметті достар, көз алдымызға елестетейік. Сағат түнгі 1 донерканың алды, бір қызығы донеркада жалғыз ғана донер қалыпты. Саламатсыз. Сіз донер сатасыз, а? Донер сатамыз. Бәсе түріңіз бәрі гамбургер болып тұр. Бір донер беріңізші. Бізде сол бір ақ донер қалып қазір сізге. Бірақ ужас аю алған сен басын қаға ма, басын жасай ма? Басын машарет қаға топты, а? Аурусың ба, қотырсың ба, а? Неге деп түсіп, а? Көзіңді шешті, очки шешіп тастадың да маған қарап тұр. Немене маған шапылдап тұрсың? А? Немене маған шапылдап тұрсың? Шедіреме білдің бе? Шедірелета білдің бе? Маған қарап шапылдаушы болма білдің бе? Сен білесің бе? Ер намыс болғаннан кейін, қайрат болғаннан кейін кеудеңнен жігер деген болу керек білдің бе? Ер азамат болғаннан кейін көзің ашық, көкірегің ояу болу керек. Көкірегің оянбай жатса, сағат 9 жарымда будильник қойып ал білдің бе? Маған бәрібір чосаң чок, кучон пе білдің бе? Ух деп үрме. О деп үретін болсын білдің бе? Ауру екен ғой таптамашы адамның келіп артынан соққан. Ауру ма, қотыр ма, түсіндің бе? Ужас, сен де биттің қамын сен де мен итеріп жатсың ба? Сенің басың қаға ма? Ауыр, неге қолмен бетімен нұсқап түсіп? Қай нұсқасын? Ама ба ма? Неме маған шедіріп түсің, чосаң чок, кучон пе білдің ба? Ты не имеешь права, я малолетка. Білдің ба, маған қара бетін не үшін болма, білдің ба? Сен білесің ба, мен қайда жұмыс істейтінді? Мен прокуратурада работать хочу, білдің ба? Мен үйде пульттің жұмыс істеймін. Пульттің 2 батарейкасы бар ғой, соны аламын да тіспен тістеймін да қайта орнына салып қоямын. Маған қара бет шапылдаушы болма, кезегіңде тұр, сен де көзің ашық, көкірегің ояу азаматсың. Көкірегіңді ал да екеуің сағат 9 жарымда бірге келіңдер. Будильник қоққы көкірегіңді. Көкірегіңе ие болсын. Шынды екен ғой? Ужас, сен де қыз бала, ужас, маған анау қыз еркек итеп деген не заман тағы да? Ужас, сен деген көзің ашық, көкірегің... Ай. Сен деген қазақтың қара домалақ қыз емессің бе? Сен шашыңды бір емес жинап жүрмейсің бе үйіңмен қоса, а? Жаңарға деген ол арқаның кіндігі білдің бе? Келесі жолы кіндігіңді ал да арқаңа қоқып қой. Сосын сенің позвоночниктарың қисық, стоматологқа. Жаңа донер дайын болды ма? Аха, дайын болды. Бересекші басын. Түйіліп қал албасты. Қандай бір кола бересің осы? Сөзіміздің соңында аңыз. Көмейін көрмеген адам ғой шама, алатсы деген білмейді де шама. Өте нәшер адам. Заңғардың емімен қоса бұғанды еміне ақша жинап атақ дейді. Сөз соңында аңыз. Ертеде ешкі жүні 2-3 теңге болған заманда бір қарағанда бір мықты бір жайдарманшы болыпты. Ол жайдарманшы күндер өте келе хал үстіне түседі. Хал оның астында қалады. Қасында әйелі жатады. Сосын 2 бала жатады. Есік алдында ит жатады. Ит ол 7 қазанаға жатады. Уақыт өте келе ол жайдарманшы бойына бар күш қуатын жинап, орнынан тұра берген кезде қайтадан хал үстіне түседі. Хал оның астына келеді. Қасында әйел жатады. Далада ит жатады. Бірақ біз ше? Сендер қай жерде жаттыңдар? Осы жерде? Жатқан жерде жата бересіңдер сен типтің тап-тамаша аңыздың бытысы шығарды ғой, сөзді көбейтіп оның. Аңыз не болды мынау? Тап-тамаша аңыздың одан кейін шығатын, одан кейін жол жайдарманшы бойына бар күш қуатын қайратын жинап тұрып, бүгін міне біздің арамызда отыр. Ассалаумағалейкум заңғара. Бұдан шығатын тиын. Құрметті әділ қазылар қасы, Жөке, Күнтуған, кім? Ксения.
Сіздердің де аттарыңыз осындай жайдарманда аңызда қалатын азамат болсын деп тіледік. Сіздермен бірге болған барлық жұмыстарын жайдарманнан кейінге қоятын жаңарқа құрамасы. Рахмет.